Ассаламу алейкум. Шақпалау дайындаймыз. Қызып тұрған табамызға май құйып, жуанын салып, қыздырып, үстіне етімізді салып, пісіріп, содан кейін пісерге жақын сәбізімізді, паприканы, тұзды, куркуманы және сарымсақты салып, бетін жауып 10 минуттай пісіреміз. 10 минуттан кейін кез келген пловқа арналған дәмдеуіштерді және де зираны салып, күрішімізді салып, шала пісіріп аламыз. Енді қамырын дайындаймыз. Суымызға тұзымызды, секерімізді, қаймағымызды, еріген сармайымызды салып, үстіне ұнымызды салып, жақсылап жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымызды жайып, формаға орналастырып, енді шала піскен күрішімізді салып, орналастырып, бетіне жұмыртқамызды салып піскен. Содан кейін перец салып, бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, бетін фольгамен орап 20 минут фольгада, содан кейін фольганы алып тастап 30 минут пісіреміз. Осымен шақпалауымыз дайын. Ас болсын.